Үндістандағы Гуджарат штатында 45 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Себебі ертең аймаққа алапат циклон соққы береді деген болжам бар. Метеорологтардың хабарлауынша Бипарджой дауылы сағатына 150 шақырым жылдамдықпен соғуы мүмкін. Жаңбыр құйып, лай көшіп, Араб теңізінен толқын көтеріліп, кей аудандарды су басуы ықтимал. Сондықтан жағалаудағы елмекендерге мектептер жабылып, балық аулау тоқтатылды. Теңіздегі мұнай нысандары мен аэропорттарда жұмыс істемей тұр.